Бүгін үкімет отырысында елдегі жылу беру нысандарының жай күйі талқыланды. Жылу энергетикалық орталықтарға ревизия жүргізу барысы қалай өтіп жатыр. Қанша проблемалы нысан бар? Жаңғырту жұмыстар толық орындалама. Бұл жайында толығырақ үкімет отырысынан тікелей байланысқа шыққа отырған әріптесімізден сұрап білейік. Қайырлы күн, рухани тың ақпаратпен бөлісеңіз. Қайырлы күн, бақыт, көп рахмет. Алғашқа сөз алған министр, энергетика министрі Болат Ақшолағов, еліміздегі барлық жылу 37 жылу энергетикалық орталықтың технологиялық жай-күйіне тексеріс жүргізілген баяндап өтті. Нәтижесінде қызыл аймаққа жататын 19 орталық, сары аймаққа жататын 11 және жасыл аймаққа жататын 7 жылу энергетикалық орталық бары анықталғанын айтты. Ал жабдықтардың орташа тозуы 66%, ал кейбір аймақтарда бұл 80%-тен де асқан. Бұл қалалар Орал, Степногор, Тараз, Қызылорда, Кентау қалаларында технологиялық жабдықтардың тозу 80%-дан асқан. Ал өткен жылы салада аварияларда 5%-ке өскен. Жылу энергетикалық орталықтардың еліміздегі орташа пайдалану мерзімі 61 жыл. Сондай-ақ алдағы уақытта министр атап өткен жоспарларға тоқталайын. Министр саладағы мамандардың да жетіспеушілік мәселесі бар екенін айтты. Ол негізгі мәселе жалақының төмендігі, сол себепті келесі жылы 15%-ке жалақыны өсіру жоспарда бар екенін айтты. Ал қазіргі уақытта осы алдағы жоспарланған күрделі жөндеу жұмыстарының барлығына 182 миллиард теңге қаражат қажет етілетін айтты. Ал дәл қазір бұл орталықтардың өзінің мысалы табысы шығысын жабуға мүмкіндік бермейді. Сол себепті жыл сайын салаға 400 миллиард теңгеге дейін инвестиция салуда көзделіп отырғанын министр сөзге тіліне тиек етті. Сондай-ақ Болат Ақшолақов елдегі электр желілерінде жай-күйіне тоқталды. Онда дағы орташа тозу деңгейі 66%-ды құрайды. Өндірістік жарақаттану, технологиялық апаттар бұл салада да жыл сайын артып отырғанын айтты. Және министр елде иесіз жатқан электр желілерін анықтап, оны коммуналдық меншікке беру жұмыстары жүргізілетінін айтты. Және осы салаға тәуелсіз аудит жүргізу басталғанын айтты. Бұл тәуелсіз аудит дүниежүзілік банктің көмегімен іске асырылып отыр. Ал оның бірінші кезеңінің алғашқы қорытындылары 2023 жылдың 1 тоқсанында шығарылуы тиіс. Сондай-ақ жалпы министр Болат Ақшолақов энергетика жылу саласында қадағалау күшейтілетінін айтты. Және кейбір заңнамалық актілерге осы мәселелер бойынша түзетулер, өзгерістер енгізу ұсынылып отырғанын айтты. Станциялардың жылу электр желілерінің жыл сайын кемінде төрт рет тексеріп отыру қажет деп баса айтты. Сондай-ақ премьер-министр Әлихан Смайылов өз кезегінде осы алдағы жылу беру маусымы басталар бұрын дәл осындай үкімет отырысында аймақ басшыларының жергілікті билік өкілдерінің берген есебін еске алды. Сондай кездегі проблемалардың жасырылуының салдарынан осы соңғы бір айда екі ірі апат болғанын атап өтті. Бұл тарихта болмаған қайғылы жағдай екенін премьер-министр атап өтті. Сондықтан алдағы уақытта бұл саладағы жұмыстар бұрмалаусыз ашық жүргізілуі тиіс. Есептер дәл кезінде қадағалау жалпы күшейтілуі тиіс екенін айтты. Сондықтан келесі жылы бұл салада ауқымды жұмыстар басталады. Және осы бағытта Әлихан Смайылов министрлерге және өңір басшыларына нақты тапсырмаларын жүктеді. Ал бақыт, бірінші күн тәртібіндегі бірінші өзекті мәселе осы жылу энергетикалық орталықтарының жай-күйіне байланысты нақты осындай талқылаулар өтті. Баяндамаға сізге қысқаша тоқталып өттім. Әзірге біздегі ақпарат осы. Иә, рухани, сіз сөз басында айтып едіңіз, мынау жылу желілерінің тозуына қарай қызыл, сары, жасыл аймаққа бөліп қарастырып жатыр деп, иә? Мынау қызыл аймақта қай өңір бар, сары аймақта қайсысы бар, жасыл аймаққа қай өңірлер кірген екен, соны айтып бере аласыз ба? Иә, еліміздегі жалпы өткен аптада да бұл мәселе талқыланды ғой. Жылу энергетикалық орталықтардың орташа тозуы 66%, бұл өте үлкен көрсеткіш. Және бұл қызыл аймаққа кіріп отырғандар тозу деңгейі 80%-дан асқан аймақтар, яғни Орал, Степногор, Тараз, Қызылорда, Кентау қалалары. Және бұған дейінгі айтылғанда осы Павлодар, Алматы, Қостанай облыстарында осы тізімге жатқызуға болады. Бақыт,
Рахмет, Рухани. Мазмұнды ақпарыңызға. Бізбен бірге тікелей байланысқа қосылған Рухани Баужанова болған еді.